павлодар облысында бала құқықтары жөніндегі өңірлік жаңа уәкіл тағайындалды қазақстан республикасы оқу ағарту министрлігінің балалардың құқықтарын қорғау комитеті бала құқықтары жөніндегі өңірлік уәкіл арасында жасалған меморандумның қолданылуы аяқталды деді облыстық білім беру басқармасының мәліметінше наталья пакидова атқарған қызметінен босатылған қазақстан республикасы оқу ағарту министрлігінің балалардың құқықтарын қорғау комитеті мен бала құқықтары жөніндегі өңірлік уәкіл арасында жасалған меморандумның қолданылуы аяқталған екен енді павлодар облысында бала құқықтары жөніндегі өңірлік уәкіл сәуле шәкенова болады для меня это возможность мен үшін бұл мүмкіндік осы тәжірибем мен білімімді қоғамдық жұмыста істеген еңбек өтілімді қолданып балаларға көмектескім келеді менің ойымша негізгі мәселе құқықтық сауатсыздықта бұл ата аналардың балалардың қоғамның құқықтық сауаттылығы төмен сондықтан түрлі жағдайлар орын алып отырады осыны реттеген кезде ғана бәрі түзеледі используя еще и общественный опыт который был у меня до этого айта кетейік сәуле қызы еңбек жолын 1992 жылы Павладар қаласы номера 26 жалпы орта білім беру мектепте мұғалім болып бастады 1994-2012 жылдар аралығында құқық қорға органдарында жұмыс істеді полиция подполковнигі шені бар 2022 жылы отпасы және балалар павлодар қоғамдық бірлестігін құрған сабина Жолдаспаева, самал қалиқызы әділхан мүтәләпов ертіс сақпарат.